Ассаламу алейкум, құрметті Қазислам порталының оқырмандары. Бүгінгі біздің сұхбаттасымыз Қазақстан Республикасы ұлттық академиялық кітапханасының басшысы, педагогика ғылымдарының докторы, профессор Үмітхан Дәуренбекқызы Мұғалбаева. Құрметті Үмітхан Дәуренбекқызы, біздің бүгінгі сұхбатымызды ең алдымен осы киелі кітапханадағы кітаптың қоры жөнінде бастасақ. Жалпы осы кітапханада бүгінде қанша кітап бар? Қоры жеткілікті ме? Ең біріншіден осы киелі ұлттық академиялық кітапханаға келіп осындай бір сұхбат аламыз деп ниетіңізді білдірген үшін өте ризашылығымызды білдіреміз. Рахмет сіздерге. Мен ойлаймын, бүгінгі сұхбатымыз осы киелі кітапхананың қоры 1,5 миллиондай кітабы бар екенін және де құнды кітаптар мен қолжазбаларының бар екенін осы біздің сұхбатта айтып беруге дайынбыз. Біздің естуіміз бойынша осы сіздің бастамаңызбен ТМД елдерінде және басқа да әлемнің 39 елінде Қазақстан әдебиеті мен мәдениетінің орталығын ашқан екенсіздер. Жалпы бұл өзі қандай орталықтар, оның жұмысы жөнінде айтып берсеңіз. Осы егеменді еліміздің 30 жылдық өзінің тарихында атап өтетін оқиға ол ұлттық академиялық кітапхананың бүгінгі өзінің мәртебесі, елбасының арқасындағы жүргізген үлкен осы білім саласындағы дүние жүзіне деген осы мәдениет пен әдебиетті тарату және деген насихаттау мақсатында ішкі істер министрлігімен, сыртқы істер министрлігімен шетелде арасында 39 мемлекетте мәдени және әдеби орталықтар ашылды. Ол біздің мақтанышымыз, ол біздің жетістігіміз. Қазір біз біраз мемлекетпен тағы да бір шартқа отыруға дайындалып жатырмыз. Арғарай жалғастырады деп мен сенім білдіргім келеді. Біздің атақты жазушыларымыздың шығармашылығын насихаттау және деген осы кітаптарын біздің оқырмандарға шетелдегі біздің ең бірінші отандастарымызға жеткізу және де басқа елдің деген оқырмандары Қазақтың әдебиетін, дәстүрін, мәдениетін білгісі келген азаматтарға осы кітаптарды біздің кітапхана арқылы жеткізуге біз мақсат құрдық. Осындай бір мақтан тұтатын орталық ол деген Қытай мемлекеті болды. Бүгінгі кезде елшілік арқылы біз деген жан-жақты жаңа шығып жатқан кітаптарды сол кітапханаға апарып, сол жерде деген орналастырып, елшілік арқылы соны насихаттаймыз. Енді орталық дегенде ол қайда ашылуы мүмкін? Ол тек қана біздің осы екі мемлекеттің қарым-қатынасының арқасында және де кітапхана арасындағы біздің деген меморандумға қол қойған үлкен осындай шарттың арқасында осындай керемет қарым-қатынаста еңбек етіп жатырмыз. Біздің естуімізше сіздің бастамаңызбен осы биылғы жылы балалар әдебиетінің жылы болып жарияланды. Жалпы осы жылдың аясында кітапханада қандай жұмыстар, іс-шаралар болып жатыр? Оқырмандар ұсыныс жасап, ата-аналар ұсыныс жасап, биылғы жылды біздің балалар мен жас өспірімдер әдебиетіне арналған жыл деп атады. Біздің мәдени және спорт министрлігінің қолдауымен, халықтың қолдауымен осыны іске асырып жатырмыз. Білесіздер ме, дүниежүзілік мына сараптама бойынша балалардың деген жазу қабілеті мен оқу қабілеті өте төмен деп кеткен. Балалардың деген бүгінгі кезде оқу қабілетін арттыру мақсатында үлкен осындай бір жылды атауға жөн көрдік. Жалпы шара өте көп. Үлкен осы жазушылардың, балаларға жазып жатқан жазушылардың басын құрып, үлкен ұйым құрылған. 130-дан астам қазіргі жас жазушылар деген осы тізімде бар. Кітаптарын шығаруға мақсат құрып жатыр. Инстаграмы, Фейсбук арқылы деген біз деген балалар қандай кітап оқығысы келеді, қандай кітап оқып жатыр дегендей, балалардың деген сұранысына ие болатын кітаптарды шығаратындай бір мақсат. Кітапханада ескі құрандардың үлгілері бар екен, қолжазбалары, құранның тәпсірлері бар екен. Жалпы сол жөнінде толығырақ айтып берсеңіз. Әрбір кітапхананың өзінің жалпы құндылығы осы қолжазбалар мен құнды кітаптар болады. Соның арасында бізде одан құр емеспіз, біздің қорымызда Құранның деген 300-ден астам өзінің көшірмесі бар. Енді оның түп нұсқасы болмаса да бүгінгі кезеңге жеткен Құрандар жеткілікті. Дүние жүзінің діни танитын деген үлкен ғалымдар бұл көшірмені өте маңызды
тарихи және қол жазбаның бірдің бірегейі деп аталады. Бұл бір матамен алып келген дүниеді. Бұл деген дүние жүзіне танымалы және деген өте құнды болғаннан кейін біз деген мынау елшілік арқылы Иран мемлекетінде реставрация дейді ғой, өзінің ретіне келтіріп, осы деген тақ осындай кезеңде қазір өздеріңіз көріп отқан Құран. Әрбір кітапханада осындай бір құнды кітаптар деген табыла бермейді. Үмітхан Дәуренбекқызы, бізге осындай тағылымды да өте маңызды сұхбат бергеніңізге сізге рахмет. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз.